Ассаламу алейкум, құрметті тыңдаушылар. Бүгінгі үшінші лекцияның тақырыбы арқалықтардың елу деп аталады. Бұл дәрістің жоспары бойынша бірінші сұрақ. Арқалық бекітілетін тірек түрлері және тірек реакциялары күштері. Екінші сұрақ. Қима тәсілін қолданып, ішкі иілуші моменттер мен көлденең күштерді анықтап, олардың эфирін тұрғызу. Үшінші сұрақ. Ішкі күштердің эпюрлерінің дұрыстығын таралған күштер мен ішкі күштердің арасында дифференциалды байланыс арқылы тексеру. Төртінші сұрақ иілуде тік кернеуді есептеу. Бесінші сұрақ арқалықтың беріктік шарты өрнегін қорыту. Алтыншы сұрақ арқалықтың әртүрлі пішіндегі қималардың өлшемдерін есептеу. Міне осы сұрақтарды бүгін қарастырамыз. Арқалықтың иілуі. Арқалық бекітілетін тірек түрлер және тірек реакциялар, реакция күштері. Арқалық дегеніміз сырттан әсер еткен кезде бастапқы түзу өсі майысатын стержендерді айтады. Бұл стержендер осында иілуге ұшырайтын стержендер. Машина құрамында немесе құрылыс конструкция элементтерінде өте көп кездеседі. Олар сыртқы күштерді қабылдау үшін қандай да бір тіректерге бекітілу керек. Осы тіректердің түрі түрге бөлінеді өзі. Бірінші тірек қатаң бекітпе деп аталады. Ол мына бірінші суреттегі арқалық бекітілген содан көрініп тұр. Екінші тірек ол арқалық екі түрлі тірекке екі ұшынан немесе бір екі қимасымен бекітіледі. Ол тіректердің түрлері біреуі топсалы жылжымайтын тірек. Мына жерде ол Б деген тірек, мінекей мына Б деген тірек. Екіншісі мына Е деген тірек. Е деген әріппен белгіленген бұл топсалы жылжымалы тірек деп аталады. Топсалы жылжымайтын тіректе бұл тірек сол арқалықтың ұшы бекітілген қиманы сызықты қозғалыстар жасауға мүмкіндік бермейді. Тек қана бұрышты қозғалыс жасай алады. Ал енді қатаң бекітпе деген тірек. Бұл жерде сол қатаң тірекке бекітілген арқалықтың қимасы ешқандай қозғалыс жасай алмайды. Сызықты қозғалысты жасай алмайды және бұрышты қозғалысты жасай алмайды. Яғни айналып кете алмайды деген сөз. Мұндай тіректерде үш тіректің реакциясы пайда болуы мүмкін. Біріншісі ол жаңағы игрек өсіне бағыттас, яғни вертикаль өске бағыттас бір күш пайда болуы мүмкін. Горизонталь өске, мына зет өсіне бағыттас бір күш пайда болуы мүмкін және сол бекітілген қимадағы нүктенің айналасындағы момент, тірек момент деп аталатын күштер пайда болуы мүмкін. Бұл мына екінші суретте көрсетілген осындай арқалықтың түрі. Енді бірінші суретте көрсетілген арқалық үшін біз алдымен тірек реакциясын анықтап алуымыз керек. Тіректің реакциясы өткен лекцияда айтып кеткендей, ол статиканың теңдеулерін пайдаланып шешілетін белгілі. Жазық есептер үшін ол үш теңдеу болатыны белгілі. Олар мынау кез келген бір нүктеге қатысты моменттердің қосындысы, игрек өсіне күштердің проекцияларының қосындысы және зет өсіне күштердің проекцияларының қосындысы нөлге тең деген теңдеулер болып табылады. Осы теңдеулерді жаза отырып біз мына үш тірек реакциясында тауып аламыз. Мысалға мына жерде момент F көбейтілген A болып анықталады. Мына R деген күшіміз ол мына F күшке тең болады. R деген тірек реакциямыз. Ал енді H деген горизонтал бағыттағы тіректің реакциясы ол нөлге тең екенін көрініп тұр. Енді екінші суреттегі арқалықтың бұл жерде үш белгісіз болып тұр. Оларды анықтау үшін тағы да сол үш теңдеу қолданылады. Мына бірінші теңдеуді мына барлық күштердің бірінші тірекке қатысты моменттердің қосындысы нөлге тең деген теңдеу жазамыз. Ол теңдеу мында жазылып көрсетіп дайындап қойылған, кейін жазылып. Осы теңдеуде мына белгісіз екінші тіректегі R2 деген күштің мәнін тауып аламыз мүмкін. Одан әрі екінші статиканың теңдеуін жаза отырып, екінші мына бірінші тіректегі тірек күшін тауып аламыз. Ал енді үшінші теңдеуден ол ана горизонтал бағыттағы тірек күшінің нөлге тең екенін көріп отырмыз. Тірек реакция күштерін анықтап болғаннан кейін біз енді қима тәсілін пайдаланып әрбір арқалықтың әрбір аралығындағы ішкі күш факторларын анықтауымызға болады. Ол тағы да айтып кетем, ол қима тәсілімен анықталады. Мысал ретінде бірінші суретте көрсетілген бір
бір арқалықтан тұратын, бір аралықтан тұратын қатаң бекітілген арқалықты қарастырайық. Ол үшін нақты бір мән берейін. Мынау ұзындығы 3 метр, ал күштің мәні 8 килоньютон болсын дейік. Осында жағдайда арқалықтың тірек реакциясын анықтап алу үшін жаңағы жоғарыдағы теңдеуді пайдаланамыз. Ал енді тірек реакцияларының бәрін анықтап алғаннан кейін қима тәсілін пайдаланамыз. Бұл жерде тек қана бір аралық болғандықтан мына үшінші суретте көрсетілген кез келген бір жерден қиып аламыз. Ол мына зет деген аралық. Зет деген бұл айнымалысын осы жерден қиып алғаннан кейін оң жағын алып тастаймыз да осы сол бөлігінің суретін өзімізге жеке салып аламыз. Бұл жерде мына қимада, қиған жерде оны қиманың ауырлық орталығын қы деген әріппен бөліп қоямыз. Бұл қима деген сөзден шыққан. Мына осы жердегі ішкі күштердің бағытын көрсетеміз. Бұл жерде енді арқалық иілу кезінде, арқалық жазық иілу кезінде оның қимасында көлденең күш Q және иілуші момент M деген әріппен белгіленген ішкі күш факторлары туындайды. Енді бос күштерді қалай бағыттаймыз? Оның бағыттау тәртібі мына жерде көрсетілген. Арқалықтың қимасында ішкі күштерді бағыттау тәртібі. Мысалы, кез келген бір аралықты алып екіге бөлетін болса, онда оның сол жағы және оң жағы екіге бөлінеді. Егер де біз сол жағын жеке өзімізге қарастыратын болсақ, онда ішкі күштер мына көлденең күш төмен қарай момент сағат тілі жүрісіне қарама-қарсы бағытта бағытталады. Ал егер кейбір жағдайда біз оң жағын алатын жағдай болып қалады, ол кезде мына ішкі күштердің бағыты мына көлденең күш жоғары қарай момент сағат тілінің жүрісіне бағыттасып белгіленеді. Мына біздің жағдайымызда үшінші суретте көрсетілген бұл қазір біз сол жағын алып қарап отырмыз, сондықтан ішкі күштердің бағытын көлденең күшті төмен қарай моментті сағат тілі жүрісіне қарама-қарсы бағытты бағыттаймыз. Осы жерде мен мына статиканың теңдеулігін құра отырып мына барлық күштердің мына өйткені мына Q күшін табу үшін біз барлық күштерді мына Y осіне проекциялап косинус нөлге теңестіруіміз керек. Содан мына жерде мына R күші мына жоғары бағытталған сондықтан плюстан оң жазылған және Q күші ол төмен қарай бағытталған минуспен жазылған екеуінің косинус нөлге тең болу керек. Y осіне осы екі күштен басқа күштер проекция бермейді. Моменттер ол болса да өзге проекция бермейді. Мына H күші перпендикуляр болғандықтан оның проекциясы нөлге тең болады. Осыдан біз мына Q күшінің Ерға тең екен және ол 8 килонтонға тең екенін көрсетеміз. Бұл жерде бұл Q оң таңбамен анықталып тұр. Эпюрін тұрғызған кезде бұл жаңа эпюр сызығының үстінде тұрғызылатын болады. Ал енді моментті табу үшін біз мына Q деген нүктені бекерге қойып қойған жоқпыз. Мына қиманың ауырлық орталығы осы нүктеге қатысты моменттердің қосындысын нөлге теңестіреміз. Бұл жердегі момент енді мына M деген моментіміз бұл мына тірек моменті ол сағат тілі жүрісіне бағыттасып болған теріс таңбамен. Ішкі мына момент бұл сағат тіліне қарама-қарсы бағытталған плюс таңбамен. Ал енді тағы да бір момент беретін күш ол мына R деген күш. R күшінің мына Q нүктедегі моменті ол осы R күшін мына аралыққа иінге көбейткенге тең болатын екен мына аралыққа. Оның бағыты мына Q нүктесін сағат тіліне бағыттас бағытта айналатын болғандықтан ода минус таңбамен жазылған. Осыдан біз мына моменттің неге тең екенін тауып аламыз. Тірек момент қосылған тірек реакциясын зет деген арақашыққа көбейткен. Бұл жерде енді зет деген айнымалышан болғандықтан зет деген бұл нөлден жаңа L деген ұзындыққа дейін өзгереді. Осыған әртүрлі мәндер бере отырып бірінші нөл одан кейін L бере отырып біз мына бірінші суретте көрсетілген ішкі күштердің иілуші моменттің және Q-дың эпюрін тұрғызып аламыз. Ол мына бірінші суретте көрсетілген мына жерде мына Q деген 8 килонтонға тең оң таңбалы болып мына сызықтың үстінде тұрғызылады. Ал моментіміз мына сияқты болып анықталады. Z нөл болған кезде ол M-ға тең болады. Z L-ға тең болғанда ол нөлге тең болады. Енді үшінші сұрағымыз бұл ішкі күштердің эпюрлерінің дұрыстығын таралған күштер мен ішкі күштер арасындағы дифференциал байланыс арқылы тексеру деген сұрақ. Бұл жерде мынандай бір байланыс болады екен. Мына арқалық қасір ететін таралған күштер мысалға мына төртінші суретті А суретінде көрсетілген мына арқалыққа таралған күштер әсер еткен ұзына бойына таралған күштер. Мына осы күшпен және мына қимада туындайтын Q деген күшпен одан кейін осы қимадағы мына моменттің арасында дифференциал байланыстар болады екен. Осы дифференциал байланысты орнату үшін біз осы арқалықтан бір ұзындығы шексіз кішкентай дзетке тең деген бөлікті бөліп аламыз да оны үлкен қылып суретін салып мына жерге мінекей есептеу нұсқасы деп аталады бұл осыны көрсетіп қоямыз мына жерге.
Енді бұл жерде қандай күштер әсер етеді? Мынау сол жағында қимада жаңа өзіміздің тәртібіміз бойынша мынау мінекей мынау ку деген күш жоғары бағыттаймыз, моментті сағат тіліне бағыттас. Мына жағындағы куды төмен қарай бағыттаймыз және моментті сағат тіліне кері бағыттаймыз. Бірақ бұл жерде бұлар бір-біріне тең емес. Мына оң жақтағы қимада мына дзет деген аралыққа мына ку деген күштер әсер еткендіктен мына көлденең күштің өзі де кішкентай ку деген күшке өзгереді екен. Момент те сол сияқты. Мына сол жақтағы қимадағы момент m қосылған dm деген шексіз кішкентай шамаға өсіп отырады екен. Міне енді осылардың теңдіктерін қарастыратын болсақ, онда былай деп жазуымыз болады екен. Мына жерден барлық күштерді z төсіне проекциялап қосылып нөлге теңестіретін болсақ, біз мына келесі теңдеуді аламыз мүмкін бұлардан. Осы аралықтан енді осы жерде мына q минус пен q плюс қысқарып кеткендіктен таралған күштің қарқындылығы dq по dz деген шамамен анықталады. Міне осы мына көлденең күш пен таралған күштің арасында дифференциалды байланысты көрсететін формула болып шықты мінекей. Ал енді мына қимадағы оң жақтағы қимадағы ауырлық орталыққа қатысты моменттердің қосынын жазатын болса, онда мына минус е мына сол жақтағы қимадағы момент, мына q көбейтілген dz арақашықтығы, ода минус таңбамен жазылады, q нүктесіне қатысты момент сағат тіліне бағыттас болады. Сол сияқты мына q көбейтілген z квадрат бөлінген 2 деген өрнек бұны анықталынады. Бұл мына таралған күштердің жиынтығы бұл q көбейтілген dz болады да, оның иіні осы dz-тің жартысы болады. Сол ордың көбейтісі уже квадрат дегенді береді де мысалға. Ал енді мына момент ол енді оң таңбалы болып қосылады мына жерге. Осы жерден енді шексіз кішкентай шама, мына екінші дәрежелі шексіз кішкентай шама, ол мына басқа бірінші дәрежелі кішкентай шамалармен салыстырғанда әлдеқайда кіші болғандықтан оны тастап кетеміз де, осы теңдеуден біз мына плюс момент пен мына минус момент қысқарып кетеді, содан көлденең күштің dm по dz деген дифференциалды теңдеуі шығады. Яғни мінекей таралған күш көлденең күштің жаңағы бір туындысы болып табылады да, ал көлденең күштің өзі моменттің бір туындысы болып табылады. Бұл нені көрсетеді? Бұл дифференциалды байланыстар. Егер де мына көлденең күш q оң таңбалы болатын болса, иуші моменттің өрнегі ол өсетін функция болады. Ал егер де ол теріс таңбалы болатын болса, онда керісінше моменттің өрнегі ол кемейтін функция болып шығады. Ол мына бірінші суретте сол эфирде көрініп тұр мінекей. Q-дың таңбасы оң болған кезде момент мына сол жақтан оңға қарай жоғары қарай көтерілетін эфир болып көрініп тұр мінекей. Яғни бұл жаңағы тұрғызылған эфирдің дұрыс бұрыстығын тексеруге мүмкіндік беретін дифференциалды байланыстар. Төртінші сұрағымыз иілудегі тік кернеуді есептеу. Иілудегі тік кернеуді есептеу. Арқалықтың иілуі кезінде арқалықтың бір бөлігі созылып, екінші бөлігі сығылатынын тәжірибе арқылы тексерілген. Ол бір серпімділік модулі төмен, мысалға өте жұмсақ материалдан арқалық дайындаған қимасы төрт бұрышты, мысалға резинадан. Оның 5-ші суретте көрсетілген. Сөйтіп соның бүйір бетіне ұзындығына параллель сызықтар және көлденең бағыттағы сызықтар арқылы тор көздер салынған. Бұл енді деформацияға дейін қалпы осы тор көздердің барлығы квадрат болып тұр қазір мысалға. Квадрат тәрізді төрт бұрышты болып тұр. Ал енді екі жағынан момент әсер еткеннен кейін бұл жаңағы жұмсақ резинадан жасалған арқалығымыз майыса деген дағы жаңағы тор көздеріміздің бәрі төрт бұрышты ромбыларға айланып кетеді екен. Демек бұның бір бөлігі жаңағы мысалға мына суретте көрініп тұрғандай жоғарғы бөлігі жоғарғы беті созылады да, астыңғы бөлігі сығылатын болады мінекей. Енді бұл жерде айта кететін нәрсе, осы жерде осы екі созылатын және сығылатын бөліктердің арасында мына бір қабат болады екен. Бұл қабат е созылмайтын да, е сығылмайтын да қабат болады екен. Бұл мына екі созылатын және сығылатын қабаттың арасында жатқан шекаралық қабат болады да, бұл бейтарап қабат деп аталады екен. Өйткені оның деформациясы болмайды, е созылмайды, е сығылмайды. Ә,
Енді осы тәжірибеден көрініп тұрғандай, мынау біз сызған торкөздерде мына көлденең қиманың бағытын білдіретін сызықтар сол бастапқы түзу болса, сол түзу күйінде қалған, былай түзу күйінде қалған. Және мына өсі бойымен сызылған, өсіне параллель сызылған сызықтардың арақашықтығы өзгермеген, мына жерлерде бұлардың арақашықтығы өзгермегендігі мына тәжірибеден тексеріліп көрілген. Демек, бұл жерде мынау арқалық иілген кезде оның талшықтары бір-біріне қысым жасамайды дегенді білдіреді. Және көлденең қимасы деформацияға дейін жазық болатын болса, деформациядан кейін де жазық күйінде қалатынын көрсетеді. Сондықтан біз тік кернеудің формуласын шығарған кезде осы жазық қималар теориясын пайдалануымызға болады екен. Енді осы жаңағы иілген арқалықтан кішкентай бір ұзындығы DZ деген шексіз кішкентай бөлігін бөліп аламыз. Мына жерде 6-шы А суретте көрсетілген бұл. Енді оны бөлген кезде мына бір жағындағы ішке июші моменттің өзін көрсетіп қоямыз да, екінші жағындағы июші моментті мына кернеу арқылы көрсетемін. Мына созылатын үстіңгі жағы созылатын болды ғой, созылатын болғандықтан осы жерде мінекей кішкентай шексіз кішкентай бір ауданға, мына DA деген ауданға осы тік кернеуді қойып қоямыз мінекей былайынан. Енді осы кернеудің шамасы мына ауданға көбейтетін болса күшті ұндайды, сол күштің енді мына X өсіндегі моменті, Y өсіндегі моменті және мына Z өсінде проекцияларының қосындысын мына статиканың теңдеуі арқылы жазамыз мына жерде мінекей былай. Осы теңдеулерден көрініп тұрғанда енді мына бүйірде енді бірақ мына кернеудің формуласы бізге әлі белгісіз, қалай оны анықтайтынымыз әлі белгісіз. Сондықтан біз мына 6-шы Б суреттегі деформацияланған жағдайды қарастырамыз. Мынау деформацияға дейінгі жағдай еді, мынау деформациядан кейінгі жағдай еді. Осы жерде мына иілген өстің радиусын ро деп белгілеп алатын болсақ және осы иілген өстің өзінен бастап өлшегенде Y деген арақашықта бір қабат алайық. Осы қабат деформацияға дейін оның ұзындығы 1-2 деген ұзындыққа тең, ол DZ-ке тең болатын еді. Мына жерде ол тұр мінекей. DZ-ке тең. Бұл доға енді, бұл осы DZ ол тең болады. Мінекей мына ро көбейтілген DF-ға тең болып тұр. Мына өйткені себебі мына DF деген мына бұрыш өте азғантай ғана бұрыш болған, шексіз кішкентай бұрыш болғандықтан доғаның ұзындығы осы бұрышпен жаңағы радиустың көбесіне тең деген өзі қағида бар, мына сол бойынша анықталған. Ал енді ол деформациядан кейін қандай жағдайға душар болды? Ол сәл де болса ұзарды мінекей. Мына бір деген нүктеміз мына 1- нүктесіне дейін барды, ал 2 деген нүктеміз мына 2- деген нүктеге дейін барды. Сондықтан бұл енді оның ұзындығы ұзарды. Мына доға 1-2 деген доғаның ұзындығы бастапқы 1-2 деген доғадан ұзын болды енді. Олай болса біз осы жерде осы салыстырмалы осы қабаттың салыстырмалы деформациясын тауып алады екенбіз. Мына жерде енді жаңағы 1-2 доғасының ұзындығы ол ро қосу Y көбейтілген DF деген формуланы анықталынады. Ал енді осы қабаттың салыстырмалы деформациясы неге тең болады ол? Ол кейінгі доғаның кейінгі ұзындығынан бастапқы ұзындығын алып тастап, бастапқы ұзындыққа бөлетін болсақ, онда осы жердегі осы қабаттың салыстырмалы деформациясын анықтаймыз. Енді мына жерде DF мен DF-дің бәрі қысқарып кетеді де, мына жерде мына ро мен мына минус ро жойылып кетеді де, мына жерде тек қана Y бөлінген ро деген қалады мінекей. Мынау сонда салыстырмалы деформацияның заңдылығы шығады осы жерден. Ал енді осы салыстырмалы деформацияны Гуктың заңына қоятын болсақ, онда біздің кернеуіміз тең болады серпімділік модуль көбейтілген эпсилон салыстырмалы деформация. Енді салыстырмалы деформацияның орнына қоятын болса, онда кернеуіміз мынаған тең болады екен. E көбейтілген Y бөлінген ро-ға. Осы жерден енді 1 бөлінген ро, бұл қисықтық деп аталады. Мына қисайған өстің қисықтығы дейді бұны. Ол тең болады мынау тік кернеу бөлінген E мен Y-дің көбейтісіне болып шығады мінекей. Енді осы алынған кернеудің формуласы мына E көбейтілген Y бөлінген ро-ны жаңағы статиканың алдында теңдеулердің орнына қоятын болсақ, бірінші теңдеуден мынандай өрнек шығады. Одан мына интегралдағаннан кейін мына тұрақтылар алдына шығып кетеді де, интегралдың астында
их сирку өлген бля тең нөл деген шығады. Бұл жерде енді е нөлге тең болмандықтан мына интеграл нөлге тең болу керек. Бұл интеграл геометриялық сипаттамадан қиманың центрден тепкіш инерция моменті деп аталады. Егер де ол нөлге тең болатын болса, онда бұл мына х пен y өстер бұл қиманың басты өстері болып табылады екен. Соны дәлелдейді бұл. Ал екінші интеграл ол мына барлық күштердің зерттеуіне проекциясын қосын өлге тең деген, мұны интегралдайтын болса, онда мұна тұрақтылар таң алдына шығып кеткен екен, интегралдың асында егер көрілген да тең өл деген шығады. Бұл мұна қиманың осы өске қатысты статикалық моменті дегенді береді, бұл геометриялық сипаттама. Егер де бұл қиманың статикалық моменті өлге тең болатын болса, онда осы өс, қазір бізде х сөзі, ол қиманың ауырлы орталығынан өтетінін көрсетеді. Енді үшінші статиканың үшінші теңдеуін апарып, мына сигманың өрнегін қоятын болса, онда бұл нөлге тең болмайды, бұл оның сол жағына моментке тең қоянды. Сол момент тең мына сияқты формула шығады. Бұл жерде мына тағы да мына интеграл, мына y квадрат да деген интеграл, бұл қиманың өске қатысты инерция моменті деп аталады. Олай болса, осы жерде мына момент табылады, момент тең болады, е и х бөлінген ро болып шығады. Ал енді мына қисайған өстің қисықтығы мына сигма бөлінген е y екенін орнына қоятын болса, онда мына моменттің мынаған тең болатынын тауып аламыз. Ал осы жерде мына біздің тік кернеуіміздің формуласы шығады. Осы формула бойынша біз тік кернеуді анықтай аламыз. Ал енді материал, мына арқалықтың материалы берік болу үшін қандай жағдай болу керек? Арқалықтың беріктігі қамтамасыз етілу үшін ол мына ең үлкен кернеуді анықтай алуымыз керек біз мүмкін. Ең үлкен кернеу мына жерде мына формуладан көрініп тұрғандай, мына момент және қиманың инерция моменті бұл тұрақты шамалар болғандықтан мына тік кернеуіміз тек қана y-ге ғана тәуелді болып тұр. Y ол жаңа бейтарап сызықтан өлшенеді де, бейтарап сызыққа келген кезде ол нөлге тең болады. Сол бейтарап сызықтың үстінде, яғни кернеу нөлге тең, е ол созылмайды, сығылмайды деген білдіреді. Ал енді бейтарап сызықтан неғұрлым қашып кеткен сайын, y өскен сайын, онда мына кернеуді өсе береді екен. Ал енді y өзінің ең үлкен шамасына жеткенде, онда ол мына ең үлкен кернеуді біз тауып алады екенбіз. Осы жерден мына өстік инерция моментінің ең үлкен жаңағы y максимумға қатысы ол қиманың кедергі моменті деп аталады. Х сөзіне қатысты кедергі моменті w x деп белгіленеді. Олай болатын болса, ең үлкен кернеуіміз ішкі y үш моменті қиманың кедергі моментіне бөлгенге тең болады екен. Мына ең соңғы формуланы тауып аламыз мүмкін. Арқалықтың беріктік шарты дейді енді. Енді айттық қой жаңағы арқалық жалпы кез келген материал берік болу үшін оның қимасында туындайтын ең үлкен кернеу сол материалдың мүмкіндік кернеуінен кіші болу керек, немесе соған тең болу керек. Міне енді жаңа ғана алдында анықталған мына ең үлкен кернеудің формуласын немен шектейміз енді? Сол материалдың өзінің мүмкіндік кернеуімен шектейтін болсақ, мына формула арқалықтың иілу кезіндегі беріктік шарты деп аталады. Енді осы беріктік шартын пайдаланып біз бірнеше есепті шеше алады екенбіз. Ол оны өткен тақырыптарда біз айтқанбыз. Мына жерден ең үлкен кернеу мүмкіндік кернеуге тең деп алатын болсақ, осы жерде мына қиманың кедергі моментін w x тауып алады екенбіз. Ал енді w x-ті анықталғаннан кейін қиманың формасы әртүрлі болып келеді ғой. Мысалы төрт бұрышты қима болуы мүмкін, ол дөңгелек қима болуы мүмкін, немесе қос табыр сияқты жаңағы прокатталған стандартты профильдер болуы мүмкін. Ал енді мына төрт бұрышты қима болатын болса, ол төрт бұрышты қиманың биіктігі h, ені b болып берілетін болса, онда мына w x деген кедергі момент ол қима үшін мынандай формуламен анықталған белгілі. Осы жерден h пен b-ның қатынасы белгілі болатын болса, онда мына кернеу мына беріктік шартынан табылған w x-тің мәнін мына жерге қоя отырып, осы жерден h-ты да b-ны да тауып алуымызға болады. Қанша өлшемдер болу керек? Яғни берілген жаңағы әсер етіп тұрған сыртқы күштерді көтеріп тұра алатындай қиманың өлшемдері қандай болу керек екен деген сұраққа біз осы жерден жауап ала аламыз. Ал егер де ол тұтас дөңгелек қима болатын болса, бөрене мысалға, ағаштан жасалған бөрене бола қойсын мысалға дейік, онда оның диаметрін табуымыз керек. Ал енді бұл мына формуладан алынған w x мына кедергі момент, ол дөңгелек қима үшін пи көбейтілген d куб бөлінген 32 деген формуламен анықталынады.
өшірдің мұнау бізге белгілі болатымыз, онда біз өшірдің мұна диаметр тауып аламыз да, қандай, бөрінің диаметр қандай болу керек. Әрине, ол бөріні ағаштан жасалған болатымыз, мұна мүмкіндік кернеу, мұна формулада ағаштың мүмкіндік кернеуі қойылады. Егер ол болаттан жасалған болса, онда болаттың мүмкіндік кернеуі қойылады. Солай етіп, кез келген материалды, кез келген қимадағы формасы қандай болмасын, оның өлшемдерін біз тауып алады екенбіз. Яғни бұл беріктік есептеу деп аталады арқалықтардың иілу кезінде. Ал енді егерде ол қазір көбінесе мына құрылыста немесе мына машина құрамында арқалықтар иілуге ұшырайтын бөлшектердің көбісі қимасы қостабыр сияқты немесе швеллер немесе угольник сияқты болып келеді. Ондай жағдайда мына формуладан анықталған мына өстік кедергі моменті анықтама кестелерден осыған сәйкес келетін санға тура келетін қостабырдың нөмірін немесе швеллердің нөмірін немесе угольниктің нөмірін тауып аламыз. Құрметті тыңдаушылар, осымен бүгінгі осы лекциямыз аяқталды. Ықыластарыңызға рахмет.